Халықаралық заңгерлер қауымдастығы Конституция күні қарсаңда еліміздің ата заңын талқылады. Астанада Татарстан, Монголия, Өзбекстан және Қазақстандық Конституциялық кеңес өкілдері мен жетекші Еуропалық университеттері оқытушыларының қатысуымен конференция өтті. Қатысушылар басты құжатты талқылап, құқықтық жүйеде халықаралық тәжірибе алмасты. Сарапшылардың пікірінше, реформа тереңдеген сайын кейбір қабылданған заңдарды қайта өзгертуге тура келді. Мұның барлығы халықтың өмір сапасын жақсарту үшін жасалады. Ата заңға өзгерістер енгізілген кезде, ол конституция адам құқықтарын кеңейтуге немесе өкілеттіктерді қайта қарауға бағытталды. Біздің елде елбасының бастамасымен жергілікті атқарушы биліктің қызметін арттырып, құзыретін кеңейтуге басымдық берілген. Халықаралық сарапшылар осыған аса мән береді. 95 жылы жалпы халықтық референдумда конституциямызды қабылдадық. Сәйкесінше осы конституцияны қабылдағаннан кейін Қазақстан Республикасы өзінің ағымдағы қолданыстағы басқа да құқықтық актілерін қабылдады. Ол құқықтық актілердің негізгі міндеттері мемлекеттің алдындағы экономиканың, әлеуметтік жүйенің алдындағы, саяси жүйенің алдындағы үлкен міндеттерді шешу. Сонымен қатар конституцияның негізгі басты мақсаты Қазақстан Республикасындағы адамның құқығын, оның мәртебесін, оның қоғамдағы орнын қамтамасыз ету.